Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар, сіздердің назарларыңызға қимыл дағдыларын қалыптастырудың физиологиялық механизмдері атты бүгінгі дәріс сабағын бастайық. Дәрістің мақсаты қимыл дағдыларын қалыптастырудың физиологиялық механизмдерін зерттеу, дәрістің жоспары қимыл мүмкіндіктері, дағдылары және олардың зерттеу әдістері. Екінші сұрақ қимыл дағдысын қимылды, талдағышты және вегетативті рефлекстерінің жиынтығы ретінде. Үшінші спортты қимыл дағдыларындағы динамикалық стереотип және экстраполяция. Төртінші қимыл дағдыларын қалыптастыруының кезеңдері және қимыл дағдыларын жетілдірудің физиологиялық негіздері. Спортшылардың техникалық шеберлігінің негізін қимыл мүмкіндіктері және қимыл дағдыларын құрайды. Олар шынығу процесі нәтижесінде қалыптасып, спорттық нәтижеге әсер етеді. Қимыл мүмкіндіктері бұл спортшының қимылды деңгейде, қимыл әрекеттерінің жаңа міндеттерін меңгере алу қабілеті, мақсаттылығы мен тиімділігімен сипатталады. Қимыл мүмкіндіктері негізінен спорттық ойындарда және жекпе-жек спорт түрлерінде айқындалады. Бұл кезде уақыт жетіспеу жағдайында нәтижелі іс-әрекеттер қалыптасыру қажет. Қимыл дағдысы бұл сананың автоматты орындала алатын, меңгерілген және бекілген қимыл мүмкіндіктері және олардың қимыл мүмкіндіктерінің тиімді шешілуін қамтамасыз етеді. Олар шынықтыру және жарыс кезеңдерде өзгеріссіз бір тәртіппен қайталанып отыратын бір қимылдардың бірнеше рет қайталану нәтижесінде бекітіледі. Қимыл дағдыларының зерттеу әдістерін екі топқа бөлуге болады. Бірінші қимылдардың сыртқы, екінші ішкі құрылымын айқындайды. Сыртқы құрылымның айқындайтын тәсілдерге кино, сурет, қимылдардың видеоға, киноға түсірілуі, динамометрия, ганиометрия, циклография және тағы басқа жатады. Қимыл дағдыларын зерттеудің ішкі құрылымын зерттеу әдістері электроэнцефалография, электромиография және аш рефлекстерін жазбасы және қимыл бірліктерінің белсенділігі. Қимыл дағдысы қимылды талдағышты және вегетативті рефлекстерінің жиынтығы ретінде ағзадағы әр түрлі қимыл дағдыларының қоры бір жағынан туа біткен қимылдардан, екінші жағынан жеке тіршілік барысында арнайы оқыту нәтижесінде қалыптасатын қимылдардан тұрады. Адам қимыл белсенділігінің дайын айқындалуының шектелуі қорымен туылады. Бұлшықеттерінің жиырылуы шартсыз қимыл рефлексінің есебінен жүзеге асады. Бұларға қарапайым созылу, тіректен тез сіну, бүгілу рефлекстері жатады. Бұл рефлекстердің орталық жүйке жүйесіне тиісу деңгейі жұлынды. Ырғақты қимыл рефлекстері де осы жұлында қалыптасады. Күрделі қимыл дағдылары туа біткен қимылдардан жатпайды, олар жекелей даму барысында қалыптасқан қимыл дағдылары жеке орталықтарының арнайы функционалды жүйесімен жүзеге асады. Бұл жүйенің қызметіне бір қатар процестер жатады. Аференттік тітіркенулердің талдануы, ол жерде сыртқы және немесе ішкі орта хабарлары, басым мотивацияны есепке алу, еске сақтау ізділігін қолдану және осы қимыл бағдарларының және қимыл нәтижесі туралы түсініктің қалыптасуы. Егер нәтиже болмаса, бағдарламаға талдағышты өзгерістер енгізу. Осы процестерді қамтамасыз ететін нейрондар жиынтығы бұл жүйке жүйесінің әртүрлі бөлімдерінде орналасады. Нәтижеде қимылдар біршама үнемді орындалады, бұл кезде тек қана қажетті деген бұлшықет топтары қатысады. Жүйке орталықтарын қоздыру тәртібі шартты және шартсыз рефлекстердің соларды қамтамасыз ететін вегетативті реакциялардың нақты жүйесі ретінде қимылды динамикалық стереотип түзе отырып бекітіледі. Қимыл дағдылары негізінен екінші қатарлы шартты рефлекстерден құралатын шартты болып табылады. Олардағы рефлекторлы доғаның жаңа бөлімі, оның эффекторлы бөлімі. Ол деген сөз бұрын меңгерілген әрекеттерден жаңа қимылдар немесе қимылдар жиынтығы қалыптасуы.
Жаңа қимыл дағдыларын бұрыннан бар элементтер негізінде қалыптастыру, эксполяция бұзылы құбылысына жатады. Бұл алдыңғы жауапты қолдану мен көрініп, осымен жатады. Динамикалық стереотип бұл шартты және шартсыз рефлекстер жүйесі, олар бір тітіркенулердің бірнеше рет қайталану нәтижесінде қалыптасады және осыған сәйкес бекітілген жауап реакцияның тізбегі ретінде, яғни стереотип күйінде айқындалады. Сыртқы орта жағдайларының өзгерістері бұл жүйенің қайта құрылуына немесе бұзылуына әкеп соғуы мүмкін. Сондықтан бұл құбылыс динамикалық деген терминмен беріліп отыр. Бұл динамикалық стереотип үлкен ми сыңарларының қабықшасында ретімен қозатын немесе тежелетін жүйке орталықтарын тізбегінен түзілген. Бұл тізбекте әрбір жүйенің белсенділігі автоматты түрде келесінің қосылуын қамтамасыз етеді. Мұндай стереотип спортшыларда қимыл дағдысын қалыптастыруда, әсіресе стандартты қимылдарды орындау кезінде пайда болады. Мұндай стереотип қимыл динамикалық стереотип деп аталады. Келесі сұрағымыз бойынша қимыл дағдыларының экспополяциясы дегеніміз бұл жүйке жүйесін қалыптасқан тәжірибе негізінде қайтадан қалыптасқан қимыл міндеттерін адекватты шешу қабілеті. Экспополяцияға байланысты спортшы орындалатын қимылдардың сипатын және түрін бағдарлай отырып қалыптасқан ситуацияны дұрыс шеше алады. Спортшы тіпті шектеулі ғана қимыл дағдыларын меңгере отырып, экстраполяцияның жолымен әр түрлі қимылдарды орындай алады. Экстраполяция қосалқы жаттығулар жиынтығын анықтауда ескерілуі қажет. Бұл комплекс өз кезегінде ең алдымен қосалқы жаттығуларды қосу керек, өйткені осы қосалқы жаттығулар экстраполяцияның жолымен негізгі жаттығуларды меңгеруге бір шама әсер етеді. Қимыл дағдыларын қалыптастыру сатылары бойынша осы меңгерілетін жаттығуларды тікелей орындау кезінде қимыл дағдылары қалыптасуының үш сатысы айқындалады. Бұл генерализация сатысы, бұл жерде қимыл дағдысын қалыптасуында ми қабықшасының, ми шық, көру, төмпешігі, ми бағананың көптеген нейрондары қатысады. Ми элементтерінің көптеп қатысу солардың бір шама қажеттілерін іздеуге мүмкіндік береді. Бұл процесс қозудың кең ирадиация арқылы және олардың генерализациясы арқылы жүзеге асады. Сондықтан қимылдардың орындалуы бірінші сатысы генерализация сатысы деп аталады. Бұл сатыда қимылдардың орындалуына көптеген бөтен бұлшықеттер қатысады, мұның өзі қуаттың көп жұмсалуымен жүзеге асады. Келесі саты бұл шоғырлану сатысы. Бұл сатыда қозудың ішкі дифференциалды тежелу нәтижесінде шоғырлану жүреді. Бұл қимылдың бағдарлы орындалуын қамтамасыз етеді. Қажетті бұлшықет топтары ғана және оның өзі тек қана қимылдың қажет кезеңде ғана қозады. Жұмысқа қуаттың жұмсалуы азаяды, бұлшықет қызметінің үнемделуі артады, дағды бұл сатыда қалыптасады, бірақ ол мықты емес. Келесі саты бұл тұрақтану сатысы. Бұл жерде қимылдардың бірнеше рет қайталану нәтижесінде түзіледі. Бұл сатыда қимылдың тұрақтылығы және сенімділігі пайда болады, яғни дағдының автоматтандырылуы пайда болады. Автоматтандыру процесі дегеніміз қимылдардың орындалуын ми қабықшасының бақылауынан шығуы. Қимыл дағдыларын жетілдірудің физиологиялық механизмдері бұл шынығу процесі барысында жасалған дағдының моделі мен оның орындалуын нақты нәтижелері тұрақты күйде бірігіп кетеді. Қимыл дағдыларының жетілуі келесі механизмдерін есебінен жүзеге асады. Ол жерде кері байланыс, бұл жүйке орталығына қимыл аппаратынан және сезім мүшелеріне келіп түсетін аференттік импульстер қимылдардың орындалу барысында алынған нәтижелерді бар эталонмен салыстыруға қажет болады. Олар сәйкес келмесе, орталық жүйке жүйесінде
келісімсіздік, импульстер пайда болады да, бағдарламаларға өзгерістер енгізіледі, ол талдағышты коррекция деп атайды. Қысқа уақытта қимылдар, мысал үшін секіру, лақтыру сияқты орындалғанда, мұндай өзгерістер тек қимылдар қайталанған кезде ғана енгізеді. Және де осы қимыл ісі бұл қимылдарды есте сақтау және қайта қалпына келтіру, қимыл дағдылары бұлар жүзу, жүру, жазу, кәсіби дағдыларды қалыптастыру. Бұл қимыл есінің нағыз белгісі бұл қимылдардың нақтылы және ептілігі. Қимыл есімен байланысты жүйке процестері бірнеше құрылымдардан тұрады. Ол бірінші әртүрлі талдағыштардан келіп түсетін мәліметтерді қабылдау, екінші осы мәліметтерді талдау, үшінші мәліметтерді тіркеу, сақтау, төртінші естен қажетті мәліметтерді алу, және бесінші жауап беретін мәліметтерді бағдарлау. Жоғарғы жүйке жүйесі түрінің қимыл дағдыларын қалыптастыруда маңызы үлкен. Жаңа стереотиптердің қалыптасуында және ескі мәліметтерді қайта жасалуында жоғарғы жүйке жүйесінің күшті, байсалды, ширақ, яғни сангвиник болғаны дұрыс. Ұшқалалық түрінде жаңа дағдылар тез қалыптасады, бірақ бағдары нақты бола бермейді, өйткені толық талдау жүргізілмейді. Бұл білесіздер холерик типіне тән. Баяу түріндегі бағдарлар баяу, бірақ мықты қалыптасады. Оларды қайта өзгерту қиынға соғады. Яғни бұл тип флегматик. Әлсіз жүйке жүйесі барларда дағдылар қалыптасуында, мықтылануында да айқын нәтижелер болмайды. Шаршау жалпы ағзаның күйінің нашарлауы, рефлекторлық қызметтің жүзеге асуы және күрделі қимыл дағдыларының қалыптасуын бұзады. Жүзу, жүру, шаңғы тебу, коньки тебу, велосипед тебу сияқты жалпы қимыл дағдылары шынығудың арасында үзілістер болғанының өзінде көп жылдарға сақталады, бірақ ондай деңгейде жарыстарға қатысуға болмайды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі дәрісте кездескенше.